Пәтер дегенде, әркімнің ақ көңілі елеңдейді. Әсіресе, жалдан жалға пәтерден пәтерге көшіп қонып жүрген дүйім жұрт бір баспанаға іліксек деп армандайды. Үйі жоқтың көңілінде алтын сарай жүреді емес пе? Қиялдағы сол сарайға қол жеткізу үшін біреу жатпай тұрмай талпынады. Екіншісі бір бұйырғанға салады. Тек бәріне бірдей зәулім үй қайда? Армысыздар. Әлемдік қаржылық дағдарыс қанша жерден бүйірден қысса да мемлекет тұрғын үй бағдарламаларын тоқтатқан емес. Солардың бірі Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры ұсынған бір бағыт. Бір баспаналы болсам деген халықтың тілегін мемлекет басшысы Нұрлы жол бағдарламасында анық көрсеткен болатын. Бұған қоса, 5 институттық реформаны жүзеге асыру бойынша 100 нақты қадам ұлт жоспарында 21-ші ғасырдың ортасына қарай Қазақстан дамыған 30 мемлекеттің қатарына енуді жоспарлап отырғанын мәлім етті. Ал халықтың әлеуметтік ахуалын көтеру негізгі факторлардың бірі десек артық айтпағанымыз. Жылдың ішінде біз 11 аймақта жұмыс жасап отырмыз, 11 облысымызда. Сонда біздің ең бірінші мақсатымыз осы жеке компаниямен жұмыс істеу. Әр ауданда, әр облысымызда біздің өзінің облыстың жеке компанияларымен жұмыс жасап отырмыз. Бұл неге керек дейсіз? Ең бірінші сырттан алып келмей, өзінің білетін құрылыс компания болсын, өзім білетін жеке компания болсын, солармен жұмыс жасап отырмыз. Құрылыс материалдарды сол облыстан алып отырмыз. Бұл ең бірінші өздеріңіз түсінесіздер, бірінші жұмыс өзіміздің қамтамасыз облысымызда, екінші сол жақта салықты қалдырамыз, оны төлейміз. Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры 2009 жылы құрылды. Мақсаты сол кездегі бар жиған тергенін түсініксіз құрылыс компанияларына ұстатып, артынша не ақшасыз, не пәтерсіз қалған үлескерлердің проблемасын шешу болатын. Ол шаруаны қор тындырды. Көп ұзамай үкімет қол жетімді баспана 2020 бағдарламасын бекітіп, артынша ол өңірлерді дамыту бағдарламасы болып өзгертілді. Қор бағдарлама операторы. Құрылысты бастағанда көп нәрсені ойлағанбыз. Бұл ең бірінші бұл бағасы ғой, үйдің бағасы, құрылыстың бағасы қанша болады екен, оны арзандау үшін мына Қытайдың заттарын аламыз ба, құрылыс материалы экономия жасамай біз үйлердің пәтердің аумағын дұрыстау керек. Мысалы жас семьяға 200 пәтерлік үй керек дейді. Жылжымайтын мүлік қоры баспананы өзі тұрғызады, жергілікті әкімдіктің мақұлдауымен бизнес өкілі таңдап алынады. Жылжымайтын мүлік қоры өзі құрылыс бастайтын аймақта мүмкіндігінше жергілікті құрылыс компанияларын тартуға тырысады. Бұл алдымен сол аймақты дамытуға, екіншіден құрылыс компанияларын жұмыспен қамтуға және үшіншіден жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Біз заң бойынша біздің құрылыс компания өздерінің лицензиясы болу керек. Бірінші класс лицензия бар, екінші класс лицензия бар. Ол лицензия болмаса, біз олармен құрылысты бастамаймыз. Бірінші түгел қағаздардың бәрін жинаймыз. Өзінің балансты қараймыз, экономиканың қаражат мәселесін қараймыз. Содан кейін әкімшіліктен бір ұлыс хатты аламыз. Олар қалай оны қолдай ма, қолдамай ма, олардың жұмысы қалай осы аймақта. Содан кейін солармен келісім қойып отырамыз. Айта кетері, ол кәсіпорын құрылысты жүргізетін орындаушы ғана болып қалмайды. Жобаға өзінің қаржысымен келуі шарт. Енді аз 20% өзінің қаражатын қосады. 80% біз қосамыз. Сонда бірге құрылысты бастаймыз. Ол кәдімгі менің жаңа подрядчик, заказчик емес, ол кәдімгі менің партнер болып жұмыс жасаймыз бірге. Құрылыстың сапасы қатаң қадағаланады. Құп, тек нарықтың да талабына, оның бағасына бағыну керек ау. Осы орайда қор отандық өндірушілермен жұмыс істейді. На сегодняшний день компания занимается. Бүгінде компаниямыз жылжымайтын мүлік қорының тапсырысы бойынша Атырау қаласында құрылысы жүріп жатқан жер үй тұрғын үй үшін қажетті құрылыс материалдарын жасап жатыр. Ол 400 пәтерлі. Үйдің аумағы 21 мың шаршы метрдей. Біз сұранысқа жауап беруге барымызды салып жатырмыз. И фонд недвижимости Самұрық Қазына.
Сұраныс болса, зауыттың да жұмысы қызады деген сөз. Ресми ақпаратқа жүгінсек, бүгінде кәсіпорында 150-ге тарта жұмысшы бар. Ал жылжымайтын мүлік қорының тапсырыс берумен, яғни жүргізілген құрылыстың арқасында еліміздің 11 аймағында 4000-нан астам жұмыс көзі ашылды. Қазірдің өзінде қор 9 тұрғын үй кешенін тұрғызып, 4000-нан астам пәтер өз иесін тапты. Олар эконом санатындағы әлеуметтік топқа шақталған шағын пәтерлер. Мәселен, бір бөлмелі пәтер 35 шаршы метр болса, екі бөлмелер 45-50 шаршы метр, үш бөлмелі пәтер аумағы 70-75 шаршы метр төңірегінде. Сайып келгенде, мұндай баспана 3-4 балалы отбасыға да жетіп жатыр. Екінші жағынан оның құны да арзанға түседі, коммуналдық төлемі де көп емес. Мария Майлақованың жаңа пәтерге қоныс тепкендеріне 5-ші айдың жүзі. Екі бала тәрбиелеп отырған отбасы қорысынған бағдарлама туралы әріптестерінен естейді. Бұйырған кетпейді демекші, ойламаған жерден Алматы облысында тұрғызылған Асыл Арман тұрғын үй кешенінен екі бөлмелі пәтерлі болды. Мына күні тапсырыс қабылдайды екен дегенді естідік. Сол күні таңғы 8-ден жолдасымыз екеуміз интернет-клубқа барып сағат 10-ға дейін күтіп отырдық. Жалпы 113 пәтер болып, алғашқылардың бірі болып тапсырдық. Тізімге 78-ші болып іліктік. Көп ұзамай баспананың қашан қалай тапсырылатын білдік. Клуб, который там быстрый интернет. Пәтерді жалдап жүрген отбасы көзді ашып жұмғанша баспанаға қол жеткізеді. Төбелері көпке бір елі жетпей қалғандай күй кешеді. Жергілікті әкімшіліктер біздерге өздерінің тізімдерін жасап береді. Сол тізімдері бойынша құрылыс біткеннен кейін ол адамдарға ол пәтерлерді керекті құжаттарын қабылдаймыз. Ең бірінші біздер үшін, қор үшін олардың төлем мүмкіншілігі болу керек. Оны екінші деңгейдегі банктердің анықтамасы бойынша біздер оны қабылдаймыз. Олар өздері есептейді. Әкімшіліктердегі кезекте тұрған адамдарға қалған пәтерлер ол біздің өзіміздің қордың ережесі бойынша халыққа ұсынылады. Жылжымайтын мүлік қоры ұсынған бағдарламаға қатысу үшін алдымен электрондық сандық қолтаңбаңыз болу шарт. Ол арқылы қордың ресми сайтында тіркелуіңіз керек. Сол сайт арқылы қор көпшілікті ақпараттандырып отырады. Сіз өтініш берген бойда компьютер арқылы сізге хабарлама келеді. Сіз пәлен уақытта пәленші болып кезекке тұрдыңыз деп. Кейіннен оны сіздер өзіңіз киіп кіріп, оны көре алуыңызға болады. Өтініш қабылдаған мерзім біткеннен кейін сол сіздің адамдардың, өтініш берген адамдардың барлық тізімі жасалады. Тізімі бірінші кезекте тек берілген уақытқа байланысты жасалады. Қордың бір бағыты сатып алу құқығымен жалға беру. Ол мүмкіндікті пайдаланған тұрғындардың қатары еліміз бойынша 3000-нан асты. Біздің ережеге сай болып жатса, біздермен келісімшартқа отырып 15 жылға дейін сіз біздерден сатып алу құқығын жалға алуыңызға мүмкіншілік бар. Ай сайынғы төлем сол 15 жыл бойы бірдей болып өзгермейді. 3 жылдан кейін сіздің өзіңіздің ертерек сатып алу құқығыңыз болады. Ең бастысы 15 жылға дейін тұрақты. Жалға беру бағасы да көп емес. Бір шаршы метрдің құны 1300 теңгеден, мәселен, 30 шаршы метрлік бір бөлмелі пәтерді жалға алсаңыз, бағасын есептеп шығару қиын емес. Астана, Алматы, Атырау қалаларында жалға берілетін пәтердің бір шаршы метрінің бағасы 1611 теңгеден басталса, басқа аймақтар үшін баға 1250 теңгеден. Өз үйім өлең төсегім деседі. Ол да бір арман. Ал өзі сапалы, өзі арзан үй болса, нұр үстіне нұр. Мемлекеттің көздегенде осы. Өздігінен пәтерге қол жеткізе алмайтын қоғамның бір тобын баспанамен қамту. Бұйырған кетпейді, жүгірген жетпейдіге сенетін халықпыз ғой. Бүгінге осы. Сау болыңыздар.